tafsirini aytamız. Ve lekad ataynâ lukmânel hikmeh. An yeşkur lillâh ve men yeşkur fe innemâ yeşkuru li nefsih. Ve men kafara fe innallâhu ganiyyun hamid. Hakikatte biz Lukman'a danalık verdik dedi. Bunu Lukman Hakim, Kur'an-ı Kerim'de kürmetli bavurlarım, Allah'u Subhanahu ve Teala biraz peygamberler zikir kıldı, kağanın zikir kılmağın da peygamberler var. Kur'an-ı Kerim'de buna 25 peygamber de Allah'u Teala zikir kıldı. Adam, İdris, Nuh, Salih, Hud, Yunus, Ayub, İlyas, Aliyasa, Zulkifil. Osu 10 jattasaңыздар, qalan 10-ı bir-birimen baylanıp keledi. İbrahim, ülken oğlu İsmail, ikinci oğlu İshak, İshak'ın oğlu Yaqub, Yaqub'un oğlu kim? Yusuf. İbrahim geldiğinde jene kim bolgan? Lut bolgan. Şuayb, Musa, onun bawuru kim? Harun, Davud, Süleyman, Zakariya, Yahya, İsa, Muhammed Aleyhisselam. 25 peygamber. Üçünde жаңағы ғалымдардың арасында не болды? İhtilaf болды. Ол кім? Зулқарнайн, Узайр, Лукман. Лукманды хаким дейді жаңағы. Хаким деген ол не ол? Дана. Аллах тала айтады, Лукманға хикмат даналық бердік, Аллаға шүкір қыл деп. Шүкір қылу момын адамның несі жаңағы? Бұл момынға бұл парыз. Аллах тала шүкір қылу үшін пенделерді жақсы көретін. Allah'ın берген нигматын жеп ішіп атырық, бұған бізге шүкір қылуымыз керек. Денсаулықтың қадірін ауырғанда білесің, ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің, ағайынның қадірін жалалы болғанда білесің дейді ғой. Бұл жаңағы қадірін бар кезде білу керек екен. Аллаға шүкірлік қылса, Аллаху субхану ва тала нигматын еселейді. Құранда рабымыз "Фазкуруни азкурукум вашкурули ва ла такфурун" Мені еске алыңдар, мен сендерді еске аламын. Маған шүкірлік қылыңдар, маған не қарсы шықпаңдар дейді. Құдайдың берген нигматына, осы назық нигматы әрдайым бізге болу керек, не шүкірлік қылуымыз керек. Кім шүкірлік қылса, ол өзі үшін, өзіне пайда. Әгер біз Алланың берген нигматына шүкірлік қылсақ, Аллаһу субхану ва тала бізге еселейді екен. Ал енді кім шүкірлік қылмаса, Аллаһ тала ол бай, ол мақтаулы. Біз бай деген кезде түсінеміз, малы көп, дүниесі көп деп. Негізі Алладан басқа ешкім бай емес. Бай деген болмысы еш нәрсеге мұқтаж емес деп айтады. Аллаһу субхану ва тааланың қана болмысы еш нәрсеге мұқтаж емес. Оның заты да, сифаты да, есімдері де камал. Ол Cemal, ademi, ol celal, ol uluk. Allah'a hiç nesenin kereği yok. Eğer adamların varlığı deydi, adamlar olsun, cındarın varlığı jina alıp, en zaman adam cağağı, Firavunday, Abu Cahilday, Abu Lahabday, İblisday, künahkar bolsa, Allah'a hiç kandı onun ziyanı yok. Егер адамдардың барлығы, жындар, адамдар жиналып, ең тақуа адам, пайғамбар Мұхаммад алейхиссаламдай, Ибрахим, Муса, Исадай, Аллаға құлшылық қылса, Аллаға оның ешқандай келе тұрған еш жоқ, пайдасы жоқ. Егер адамдар, жындардың барлығы жиналып, Алладан сұраса, Аллаһу субхану ва таала олардың сұрағандарына еселеп берсе, Алланың мүлкінен еш нәрсе азаймайды. Мұхитқа жаңағы инені батып шықсаңыз, инеге ешқандай су ілінбейді ғой. Сол сияқты ғана. Алланың бай деген нәрсе негізгі Алла болмысы еш нәрсеге мұқтаж емес. Бұл әлемді жаратқанда Аллаһ тала бір пайда болсын жаратқан жоқ. Бүрімен ерегісі үшін жаратқан жоқ. Аллаһу субхану ва тааланы өзі біледі неге жаратқанын. Бірақ ғалымдар өзінің құдіретін паш ету үшін жаратты дейді. Инна Аллаһа халақал арша изхара ли құдратихи ва лам йаттахизху макана ли затихи. Аллаһу субхану ва таала со ең үлкен мақлұқ жаратылыс аршыны жаратқанда құдіретін көрсету үшін жаратты дейді.
Өзінің затына орғы балыш демес. Өйткені Аллах Тааланың заты ол мұнсыз. Кан Аллаху ала макан ва хуал ана ва хуал ана ала марихи кан. Аллах болды, орын уақыт болған жоқ, әзір ол болғандай. Әлемді жаратпай жатып ол ұлы патша, әлемді жаратқаннан кейін де патша, әлемді тастарқан шығарса да ол не? Ол Аллаху субхана ва таала не? Патша. Кім енді шүкірлік қылса, ол өз үшін, өз үшін. Бұл дүниеде оның нигматы еселейді, ахиретте не болады? Оған сауап болады.